қазақстанның сыртқы істер министрлігі оңтүстік кореяда болған жарылыстан зардап шеккендердің арасында отандастарымыз бар жоғына анықтайтын болады Өткені литий батареялары сақталған қоймадағы өрт кезінде қаза тапқан кейбір азаматтардың кім екені белгісіз жергілікті билік өкілдерінің ақпаратын шәзірге 18 қытай азаматы бір лау және екі оңтүстік корея азаматының мәйіті табылған сонымен бірге кемі бір адамның істісі жоғалуы мүмкін отыр бұдан бөлек қайтыс болғандардың тізімі әлі де көбеюі мүмкін өйткені күнделікті жұмысқа шығатын қызметкерлердің тізімі жойылып кеткен айта кетейік хвансон қаласында 35 мың литий батареясы сақталған қоймада жарылыс болып апат алапат өртке ұласқан еді бұл уақытта зауытта жүзге жоқ адам болған